Ақтөбеде 19 жастағы қыздың жұмбақ өліміне қатысы бар күдікті ұсталып қамауға алынды. Оған енді екі бірдей баппен айып тағылып отыр. Еске салайық, бойжеткен көп қабатты үйдің 7-ші қабатынан құлап қаза тапқан. Полиция бұл оқиғаға қатысты өзін-өзі өлтіруге дейін жеткізу бабымен қылмыстық іс қозғаған болатын. Бірақ марқұмның жақындары онымен келіспейді. Қыздың өзін өлімге қию мүмкін емес. Ол біреулерден зорлық көрген болуы мүмкін дейді. Ақтөбе қаласы номер 1 полиция бөлімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы өзін өзі өлтіруге дейін жеткізу және Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 1-ші бөлігінің 120-ші бабы зорлау бойынша қылмыстық істерді тіркеді. Іс бойынша бірақтар сараптамалар тағайындалды, тергеу жалғасуда. Күдікті адам анықталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды.